Егер қазақстандықтар бір жылға алкоголь ішуді тоқтатса не болады деп ойлайсыз? Иә, негізі бұл нәрсені елестету қиын, бірақ негізі шынымен сондай болып кетіп жатса, онда адамдардың бірінші кезекте өздерінің денсаулықтары жақсарады. Адамның өлімі азаяды, себебі негізгі адамның өліміне алып келіп соғатын жүректің қан тамырларының қабынуы, бүйрек циррозы деген сияқты немесе қатерлі ісіктің өзі денсаулықтың сбой беріп, адамның денсаулығының әлсірегенінен пайда болады. Ал арақтың ішуі осы нәрсенің негізгі факторы болып табылады. Екінші кезекте қылмыстың санының азаюы, яғни адамдарды өлтіру, біреуді ұрып соғу, қыздарды зорлау деген сияқты барлық жаман нәрселердің негізгі акторы ол ішімдік болып табылады екен. Үшінші кезекте бұл бізде экономиканың жоғарылауы, яғни былтырғы 2022 жылдың өзінде арақтың өзіне 234,6 миллиард теңге кеткен екен. Егер арақ ішуді тоқтататын болсақ, осы ақшаны балаларға аурухана салу немесе білім беру деген сияқты өте маңызды нәрселерге пайдалануға болады. Және ең соңғы нәрсе ол адамдарды жазатайым оқиғалардан алып қалатын едік. Себебі ең көп жаңағыдай жолда болатын катастрофалар болсын, немесе күнделікті өмірде болатын қиын нәрселер ол адамның денінің саулығынан емес, именно ойының сау емес болғандығынан болады. Сол үшін егер шынымен арақты бір жылға дейін қысқарту туралы заң шығатын болса, сіз соны қабылдайтын ба едіңіз, немесе сол нәрсені ойланып көрдіңіз бе осы уақытқа дейін? Өзіңіздің ойыңызды комментарийге жазып кетіңіз.